Харкамде шпакер бола алмайды. Әсіресе бүгінде қиын шарайатта өзінің іске садықлығын көрсету әркімнің де қолынан келе бермейді. Бүгін хабар интервьюде міне осындай игілікті іске үлес қосып отырған пұдай тарау қызметкерлері қатарында президентіміздің парманына муапық сыйлықланғандардың бірі, яғни екінші дәрежелі саламатлық ордені иесі Қарақалпақстан Республикасы мемлекеттік санитария-эпидемиологиялық тыныштық орайы бас шпакері Бахадыр Бақытбаевич Құтлымұратов болады. Мамлекетімізде міне дерлік 6 айдан берілі бұл жұқпалы кеселікпенен күрес алып барылып атырыпты. Міне осындай сынаулы күлерде өзінің өмірін, денсаулығын қауіпке, қатерге қойып қарсы күресу, инфекцияның тарқалуының алдын алу, еліміздегі санитариялық, эпидемиологиялық жағдайды жақсылау үшін әрекет етіп отырғандардың міндеті әлбетте мақтауларға лайықты. Осындай шарайатта болса да еліміздің басшысы тарау пұдайларына үлкен құрмет көрсетіп, қошаметтеулер беріп отырыпты. Ең әуелі сізді республикамыздың халқы һәм жамаатымыз атынан бұл үлкен жетіскерлік табысыңызбенен құттықтаймыз, игілікті жұмысларыңызда табыстар тілейміз. Бүгінгі күнде шпакерлер менен бір сапта тұрып, санитария-эпидемиологиялық тыныштық орайының қызметкерлері де жұмыс алып барып отырғандығына һәр күні куәсіміз. Бұл іске қанша қызметкерлер тартылған һәм бүгінгі жағдайда олар тарапынан қандай уазипалар атқарылып атырыпты? Ақиқатында да мінекей күні кеше құрметлі президентіміз тарапынан коронавирус инфекциясына қарсы күресуде минет етіп отырған бір қанша тарау уәкілдері, соның ішінде медицина қызметкерлерін қошаметтеу уақытында парман қабыл етілді. Әлбетте бұл парман инфекцияның қарсы күресуінде қатынасып отырған шпакерлерге үлкен күш қуат бағышлайды. Бұл парманды оқыған әрбір медицина қызметкерлері өзінен рухланып, елі де бұл кеселіктің алдын алуға, бұл кеселікпен науқасланған науқасларды емлеуде үлкен күш қуат болады деп есептейміз. Сонымен біргелікте, мінекей құрметті президентімізге барлық қарақалпақстандық медицина қызметкерлері, һәм де осы коронавирус пандемиясы дәуірінде қатынасып отырған барлық тарау уәкілдері атынан өз міндеттаршылығымызды білдіреміз. Әлбетте, мінекей Бахадыр Бақытбаевич, бұл сол сыйлықланғандардың тізімін қарасы, қарақалпақстанда 15 шпакер һәм басқа да тарау қызметкерлері бар екен. Бұл құрметті атақ һәм орден медальлар алғандардың арасында. Бұл әлбетте үлкен сенім һәм өз кезегінде жауапкершілік. Бұл медицина қызметкерлеріне берілген атақ, орден, медальлар әлбетте бұл медицина қызметкерлерінің рухын көтеріп қоймастан, елі де бұл жұмысын давам етуге күш қуат бағышлайды деп есептейміз. Сіз шпакер сыпатында мінекей кеселікпен науқасланғандардың арасында мінекей осы емлеуханаларда болғансыз. Мінекей ол жердегі шпакерлердің минетін тек өзіңіз ғана көзіңізбен көргенсіз. Мысалы, біздер оны ішке кіріп камерамен түсіру имканиятымыз жоқ, турысын айтқанда. Солықтан да ол жерде шпакерлердің, мейірбикелердің, басқа да мінекей қызметкерлердің минетіне қандай баға бересіз? Жүде орылы сауал. Бүгінгі күнде емлеуханаларда коронавирус инфекциясына шалынып, науқасланып жатырған науқасларымызды барып көретін болсақ, олардың жағдайы, мәселен, реанимацияда жатырған науқасларды көретін болсақ, әр күні шпакерлеріміз сол науқасларды өмірге қайтару бойынша күрес алып барып отырғанын атап өту орылы деп ойлаймын. Сол жерде қызмет алып барып отырған врачларымыз, медсестра, кіші буындағы медицина қызметкерлері 14 күнлік үйіне қайтпастан соманда жатып істеп отырғандарын бүгінгі күнде қаһармандық деп айтсақ болады бұлардың әрекетлерін. Коронавирус инфекциясы біздің мемлекетімізге кіріп келген уақыттан бастап, мінекей санитария эпидемиология қызметі өзінің функционал уазипаларын бастап, мінекей осы кеселіктің алдын алу, профилактикалық ләжларды істеуде бір қанша жұмысларды әмелге асырып келмекте, яғни осы кеселіктің алдын алу бойынша пропаганда жұмыслары, әмде кесел инфекцияның алдын алу бойынша дезинфекция жұмыслары, халық арасында түсіндіру жұмыслары, әмде бұл кеселікті ерте анықлау мақсатында диагностикасы менен шұғылданып келмекте. Әлбетте, мен ойлаймын, мінекей біздерге медицина қызметкерлеріне берілген атақ барлық санитария эпидемиология қызметінің де істеп отырған барлық кәсіптестерімнің кәсіптестерімізге берілген баға деп есептейміз. Сонымен бір қатарда елде бұл кеселіктің алдын алуда санитария эпидемиология қызметкерлері өздерінің минетін, білімін ешқашан аянбай істеп келеді деп сендіремін. Қарақалпақстан Республикасында санитария эпидемиологиялық тыныштық тарауында пандемия дәуірінде мыңнан астам
қызметкерлеріміз су кеселіктің алдын алу бойынша өздерінің жұмысларын алып барылды. Ондан қала берсе, пандемия дәуірінде қосымша жамаатшылық асасында 500-ден асылам қызметкерлер қосымша қамтылды. Жамаатшылық асасында жұмыс алып барып атырыпты бүгінгі күнде. Олар тикарынан дезинфекция жұмысылары менен, сондай-ақ жамаатшылық орынларында тұқараларымыздың дене температурасын өлшеу, әмде кеселікті ерте анықлау жұмысыларын менен қамтылды бұлар. Демек, неге кеселікті ерте анықлау деп атырпыз, кеселікті ерте һәм тез анықлау бүгінгі күннің ең бір әһметлі вазипасына айланып қалды. Со, коронавирус анықлаудың бір жаңа ұсулары енгізіліп атыр деген хабарлар бар социалдық тармақларда. Бұл қаншалық дәрежеде ақиқат екенін білмедім, бірақ бұған анықтық кіргізе аласыз ба? Коронавирус инфекциясын ерте анықлау бойынша біздің Қарақалпақстан Республикасында бүгінгі күнде полимераза шынжырлы реакция лабораториясы дейміз, істеп тұрыпты. Қазіргі күнде сол лабораторияда коронавирус инфекциясына гуман етілген науқаслардың анализлері алынып, тексеріліп барылмақта, су кеселіктің бар жоқлығын. Әлбетте, біздер бұл март, апрель айларында сырт мемлекеттерден бірінші болып кіріп кеп отырған тұқараларымыз өздеріміздің солардың анализін алып тексерген уақытымызда оларды ерте анықлап, изоляция қылып, оларды емлеп шығарып бардық. Қазіргі уақытта карантин қағидалары біраз жұмсартылғаннан кейін, яғни той мерекелерді кішігірім болып өткеруге, транспортлардың жүруіне, әмде кризистің алдын алу бойынша экономиканы азғантай болса да раважландыру бойынша рұқсат етілді. Мінекей соның ақыбетінде кеселіктің бүгінгі күнде және көбею халатлары ұшырасып бармақта. Мінекей су кеселіктің алдын алу бойынша санитар-эпидемиологиялық қызмет тарапынан күні-түні лабораторияларда зерттеу жұмыстары алып барылмақта кеселікті ерте анықлау, оның алдын алу бойынша. Енді дұрысын айту керек, әсіресе соңғы күндерде инфекцияның халықтың арасынан көплеп шығып отырғандығы, хаттегі өлімшілік халатларының көплеп ұшырасып отырғандығын естіп баршамыз сергек болуымыз керек, әлбетте. Енді біз сьомка процесінде көбірек куәсі боламыз. Осы санитария-эпидемиологиялық тынышлық орайына ғимаратының алдында әр күні бірнеше жүздеген адамдардың жиналып қалып отырғандығының. Демек, олардың бір жерге топланбауы үшін мүмкіншіліктер жарату имканияты бар ма? Бұны қандай бір бұқараларға қарата не деген болар едіңіз бұған? Жүді тұғыр айтасыз, бүгін күнде интернет тармақларында, сайтларда, ғалаба қабар құралларында бұл кеселіктің ақыбетлері аққында көплеген мағлұматлар беріп барылмақта. Мен солардың ақыбетінде қалқымызам ұсы кеселікке шатылып қамадым ба, бұл кеселікті мен жұқтырып амадым ба, барып тест тапсырып көрейін, тест нәтижесін көрейін деп әр күні тест тапсыруға неке санитария-эпидемиологиялық тынышлық орайларына келіп нәубет күтіп тұрады. Біздер әр күні алып тексеріліп отырған анализдерді көретұғын болсақ, сол адамдардың арасында көпшілігі сау адамдар. Не үшін тапсырып отырыпсаң деген сауалды беретін болсақ, мен өзім денсаулығын біліп қоймақшы едім. Яғни ол адамда ешқандай клиник белгілері де жоқ, сонда да өзінің денсаулығынан қауіптеніп келіп тұрыпты. Ал оның қасында нәубетте тұрған құрамыз тексеріп барсақ, ода коронавирус жұқтырған халаттар анықталып отыр. Мінекей бұқараларымыздан сұрап қалған болар едім, тест тапсыруға келген уақытта социалық аралықты сақласа, яғни 2 метр аралықты сақлап тұрса, себебі ешкім сыртқы көрінісінен бұл кеселікті жұқтырған, немесе бұл кеселікпен науқасланған, науқас екенін адамның сыртқы көрінісінен ешқандай біліп болмайды. Сондықтан социалық аралықты сақлап, 2 метр аралықты сақлап. Ұнықапты дұрыс тағу. Масқысын дұрыс тағып, тестінің анализін тапсырса, мақсетке муафық болар еді. Егер өзі сау болып тұрып келіп, сондай пұқараларымыз бар, күнде, күн ара, әр 2 күннен келіп, мәселен, бүгін тест тапсырып едім, тестің нәтижесінде менде коронавирус жоқ екен, интернет тармақларында оқыдым, бүгін тест тапсырса шықпаған менен 2 күннен кейін тапсырсаң шығады екен, деп 2 күннен кейін айланып келіп тапсырып жүрген пұқараларымыздан бар. Ешқандай кеселік белгілері пайда болса, врачқа мұражат етіп, шипакерге мұражат етіп, өзінің науқасы аққында мағлұматларды айтса, сол уақытта тест тапсыруға жоллама берсе, ол сол кезде тест тапсырғаны мақұл болады. Болмаса, келіп, нәубет күтіп тұрған пұқаралардың арасына тығылып, менің тест тапсыраман деп келіп, өзіне кеселікті жұқтырып алуан. Бұндай жағдайларым ұшырасып отырыпты.
Енді тесттің жұмақлары дедіңіз, мен осы бойынша және бір сұрау туылады. Тест жұмақларының жариялануы, мысалы, бір уақыттың созылып кетіп атырыпты дегенлерінде естіп атырыппыз. Оғанан бір анықылық кіртіп кетсеңіз. Әлбетте, жаңа айтып өткенімдей, тест тапсыраман деген өзінің денсаулығына бейпарва болмаған бұқараларымыз, өзінде кеселік белгілері болмаса да, қауетерленіп, бәлкім мен сол кеселікті инфекцияны жұқтырып алмадым ба, ямаса, кімменіндір ұшырасып қалып, сөйлесіп қалса, ертеңіне ол бұқарада кеселік анықланған екен, тастықланған екен деген хабарды естісе, мен сол бұқараменен кеше ұшырасып қалдым, я сөйлесіп қалдым. Бәлкім мағанам сол инфекция жұққан болуы мүмкін деп келіп, қауетерленіп, кеп тапсырып, нәубетте тұрыпты. Бұл әлбетте туры емес деп есептеймін, егер кеселік белгілері болса, тест тапсырса, онда дұрыс болады. Егер кеселік белгілері болмаса, тест тапсыру шарт емес. Бұқараларымыздан соны сұрап қалған болар едім. Кеселіктің қандай жағдайда жұғу қаупі көбірек жүз беріп атырыпты? Кеселікті анықлау пайтында бұған ітібар бергенсіз бе? Бүгінгі күнде республикамызда эпидемиологиялық жағдай құрамаласып, кеселенушілік жағдайлары күннен күнге артып бармақты. Бұлардың тек арғы себебі неке бұқараларымыз тарапынан карантин қағидаларына әмел етпеслік халатлары деп бағаланып отырыпты. Неке әрбір кеселікті эпидемиологиялық зерттеу өткергенімізде соның куәсі болып отырмыз. Неке карантин қағидалары біраз жеңілдетілді. Арнаулы комиссия тарапынан, яғни бұл кеселік бізде жоқ екен, неке жеңілдіктер берілді, транспортлардың жүруіне, кішігірім той мерекелерді өткеруге жеңілдіктер берілгенлігінен бұқараларымыз неке арқаншылыққа беріліп, демек бұл кеселік бізде жоқ екен, ямаса біздің махаллемізде жоқ екен, я районымызда жоқ екен деген неге барып, карантин қағидаларына бойсынбаушылық, ямаса бейпарвалығы ақыбетінде кеселіктің адамнан адамға жұғу халатлары көбейіп бармақты. Әлбетте, карантин қағидасына әмел етпесте, бұл кеселіктің адамнан адамға жұғу халатлары тоқтамайды. Яғни тек қана карантин қағидаларына әмел етіп, шипакерлеріміздің берген мәслихатлеріне әмел етсе ғана, бұл кеселіктен өзін қорғаған болады, әмде өзін сақлаған болады. Бүгінгі күнде бұл кеселікпен науқасланған бұқараларымызды зерттеу өткеріп, эпидемиологиялық зерттеу өткергенімізде және сол затлар анықланып отырды. Яғни бұл кеселікке шалынған бұқара қайсыдыр мерекеге барып келіп, ямаса көшеде нықапсыз жүрген ақыбетінде, мінекей жәмеетілік орынларда, базарларда, магазиндерде нықапсыз жүріп, бейпарвалықпен жүру ақыбетінде өзіне кеселікті жұқтырып, яғни ол кеселікке өзі шатылғаннан кейін өзінің семей ағзаларын осы кеселікке шатылып отырған халатлары көплеп ұшырасып отырыпты. Шығып сөйлеуімнен пайдаланып, құрметті бұқараларымызға мұрағат етпекшімен, қанеке сипатында карантин қағидаларын әлбетте әмел етіп, яғни көшеге шыққанда жүзіңізге нықап тағып, жеке гигиена қағидаларына әмел етуіңізді, әмде адамлар арасында жүргенде 2 метрлік аралықты сақлауыңызды, қол беріп сәлемдесуді уақытша тоқтатуды, 65 жастан асқан бұқараларымыздың көшеге шықпауын, мұтажлік болмаса, сорап қаған болар едім. Яғни біз әлбетте карантин қағидаларына әмел етсек, бұл кеселікті әлбетте жеңіп шығамыз. Дұрыс айтасыз, мінекей бұл үстіртін жеңіл-желпі қарайтұғын кеселік емес екендігін бүгін бәршеміз екі есе көбірек аңлап отырпыз. Бұндан былай ітібарлы болмасақ, жағдайдың жақсы тарапқа өзгеру қиын екендігін сезінуіміз керек. Өзіңіздің һәм жақындарыңыздың саламатлығын ойласаңыз, көшеге шықпаң. Бүгін тек қана үйде саламат өмір бар. Бахадыр Бақытбаевич, мен осындай тығыз пайтта өзіңіздің уақытыңызды бөліп студиямызға келгеніңіз үшін сізге минеттаршылық білдіреміз. Табысларыңыз және бір мәрте құтлы болсын дейміз. Игілікті халық жолындағы жұмысларыңызда жақсы нәтижелер тілейміз. Саламат болыңыз. Рахмет.